әдемі айтыс болды ау мына жерде, ел назарын бөтенге бұрмайды ғой. Бірінің тағы да бір гүл әкелді, үйіне жетпей жатып қурайды ғой. Далада айтысқаның қандай жақсы, халықта шайырларда ширайды ғой. Кейбіреу осыншалық халықты әкеп, ыстық күнде сарайда қинайды ғой. Мына зәулім сарайын берем десе, деймісіңдер біздерге қимайды ғой. Ал бірақта аламан айтысыңа, созақтың осы сайы ыңғайлы ғой. Айтысқа келген кезде біздің қазақ даладан басқа жерге сыймайды ғой. Айқай аға! Әубеке шауа шабасың ау анықтара, қиналма мына жерде жалықпа да, бірінің тағы да бір гүл берді деп керегі жоқ біздерге анықтама. Гүл солса сыйластығың солмайды ғой, құрмет қылт деп мінәртпа халыққа да. Ақсүмбеден кеп тұрған адам жоқ ау, бұл жерден шығып тұрған жарыққа да. Тамалардың бірлігін көргін келсе, ынтымақ деген жерге барып қарай. Дейсің бе, біздің халық пұл береді, пұлсыз ақындарын күн көреді. Гүл деген көңіл күйдің сыйластығы, көтерілер халықтың бір беделі. Ақындар елді сөзге қосып қойдау, халайық талай сөзді тосып болдау. Екеуміз бостан босқа айтсамыз, қазыларың финалды шешіп қойдау. Айқай ақылы Қожахмет Яссауи сенің бабаң, әрине қара бура менің бабам. Менікі сенікі деп бөлінбейміз, бөлінуге қарсы ғой елім доған. Сол Яссауи өмірден өткен кезде, қара бураға бөлінген көңіл болған. Мен ондаша ескертіп өтейін бе, досым депті сыйласқан екі өмірде. Қожа Ахмет секілді сыйлай алсаң, жүремін ғой ағажан жетегіңде. Егерде ашуыңа тие берсең, осы жерде сыйласып өтемін бе. Шыныменен сіз жақта пұл береді, мұндай жерде 5000-ді кім береді? Рахмет жаңағы әпшеңізге, бір өзі жүргізді ғой бірге мені. Не айтып жатқанымды ұмытып қалдым. Бұл жерде көтерілсін тіл беделі, халықтың аңыз бар ғой көкейінде, осы жерде ескертіп өтейін бе. Қожа Ахмет секілді сыйлай алсаң, сыйластықпен жүремін жетегіңде. Қайта қайта төбемнен баса берсең, мен де саған қызмет етейін бе. Кешегі қара бура атам құсап, жаназаң шығарып кетейін бе. Айқай ақыл айтып тұрсың айқай ақау,
айтты маған. Ағайын бұл жоқ, бұл Мұхтардың тұрқы жаман. Әпкемізге қалтама пұл сабеді, өзінше қылып отыр күлкі жаман. Менің інім атаусыз қалмасын деп шыбын жаны әпкемнің шырқыраған. Намысыңнан айналдым алтын әпкем, тірді есімнен айналайын бұрқыраған. Айқай аға, болады деп беді қайран мұндай. Бекерге мына жұртты ойландырмай, енді айтысқа көшейік ағайындар, бұл жерді беташарға айналдырмай. Мұхаң маған отыр ғой алаң құсап, жаңа саған ашып ет ағаң құшақ. Яссауидың шығарған жаназасын сөйлегін кеп тұр тама бабаң құсап. Сен оны қайдан білдің кішкентай боп, архивте отыратын маман құсап. Екі бетің бүлкетпей соғасын ғой жаназаға қатысқан адам құсап. Одан да сөз айтсаңшы мағыналы, біздің Мұхаң аузынан қағынады. Қатты қатты сөз айтсаң бұған егер, тағы да кеп халыққа шағынады. Дүние кезек деген бар емес пе, бұл жолы мен шығарсам не қылады. Айқай ағай, ай. Тарихты білетіндер ұмытама, ғалым сыра жанына жуытама. Құрмет қылып сыйлайды алталашым, қара бура шынында ұлытама. Батырлығы қазаққа аңыз болған, Есет батыр білеміз ірі тама. Ынтымақ деген ауылды айтып отсын, жұрттар оған көңілін суытама. Сол жерде туып өскен жалы бұйра жалды, жексен ұлы жұбаныш міні тама. Мынаған күмәнданып отырмын мен, мынауың илей табын илей тама. Уызға жармаған қозы құсы, мынауың қайдан шыққан мини тама. Айқай аға, ай, мені тама деп ойлайды ғой, бекен қайбір тарихқа бойлайды ғой. Қатты қатты айқайға көшіп кетті, 15 000-ның буы да қоймайды ғой. Тарих демеспін мен алдап айтқан, тарихшылар қаншама талдап айтқан. Яссауиді қара бура шығарды деп, мен емес білетұғын жандар айтқан. Жаназаға қатыстың ба деп айтасың, бұл әшейін сөз емес балдар айтқан. Мен өзім жаназаға қатысқам жоқ, бірақ соған қатысқан шалдар айтқан. Айқай ағай, от десе бұл бекарыс от еді ғой, бірақ кейде артық жанып кетеді ғой. Уызға жармаған қозы дейсің, бұл сөзге жармайтын көкені ғой. Алтынның сынығы да алтын болар, баласы бабасынан өтеді ғой. Сендей супер қоңыратқа негізінде біздей мини тамада жетеді ғой. Күркіреп қара бура өзі келсе, жүрегіңіз жарылып кетеді ғой. Айқай ақыл, мұр
таза бар ма, бұл жерде сараң бар ма? Мырзалар бұрыс болса, көңілді алаң бар ма? Атамыз жарыстырып не қыламыз? Басайық болатын оң қадамдарға. Созаққа келген сайын қуанамын, ал енді қуанбасқа шараң бар ма? Осындай дүбірлесіп аш жасады, басуға алға қарай қадамды алға. Бүгінгі ашқан мешіт құтты болып, азанның үні кетсін ғаламдарға. Алланың нұры жаусын деп тілеймін, ізгілік жасап жатқан адамдарға. Айқай, ай, жылы сөз айтып жатсың жұртқа жаңа. Серпіліп отыр едің сыртта мана. Созаққа жасап отқан қадамымыз, дейтұғын үмітім бар құп болама. Мынадай зәулі мешіт шын жарасардай, созағым сен секілді жұртқа ғана. Алланың үйі бүгін, Алланың үйі ертең айналса екен, қарилар шығаратын құтқанаға. Қуаныш көңіліңде тасып толсын, Аллаға ғана жұртым ғашық болсын. Жұма күн мешіт ашқан бар жандарға, жұмақтың бар есігі ашық болсын. Айқай, ай, ай, ай. Қысқа деп өкінбей ғұмыр нағып, сөйлейік шама жетсе жұмырланып. Айтыстырды екен деп біз екеуміз, бет жыртысы болсын да буын балық. Азда болса бұл сөзді көптей көрсін, осындағы діңгегі мығым қалық. Жарқырап жүре берсін созақ жұрты, қолыңа бірлік деген туыңды алып. Рұқсат берсең орнымнан аттанайын, бұйырған 5-10 теңге құлымды алып. Сен де тұр орныңнан айналайын, гүлінен сабағы көп гүліңді алып. Айқай, аға. Дег арыс осылайша дараланысын, артық кетет кей кезде ағаларшын. 15 мың даламды аттанам дейді, ол әрине 100 мың боп бағалансын. Гүлінен сабағы жоқ, гүл сабағы көп гүліңді ап деп, артық нәртестеріме тамаларсын. Гүлінен сабағы көп гүл берсе де, сіздің жақ енді бізден сабақ алсын. Айқай, ай, мешітті кім соғады? Олар оралар ердің хаққа жұмсағаны. Барлық адам қайқайып жүре бермес, демі бітсе бір күні қисаяды. Демі бітіп қисайған кезде ғана ауырлар деп ойлайма мұншағалы, мұншағалы. Тірі жүрген адамдарды барлығы да қолынан келгенінше үй соғады. Ал енді мешіт салған бадамдарың өмірден өтсе дағы үй соғады. Айқай, ай, алдыңда қойылатын сұрақ бар ма? Азанды тыңдайтығын құлақ бар ма? Ерлердің осы ісі үлгі болсын, алыстағы жақын мен жұраттарға. Осында ерлерменен күні ертең,
еліміз жүз қадамды бір аттауда. Сынбайтын қыздар болсын сынағыңа, қыңбайтын ұлдар болсын сынақтарға. Еліміз мұратына жету үшін Құдайым қуат берсін мұраттарға. Айқай ақ ау, азнаулақ айқастым ағам менен, табан асты тудырып табан дөлең. Шамалырақ айтысты создық білем, тағы бір өлтілер шығып қалар деген. Шықпайтын болса егер аттан айық, артық сөз шықпасыншы саған менен. Ендеше сен 10,000 маған берші, мен ендеше бір гүлді саған берем. Айқай ақ. Айтыс деген осылай созылмай ма? Шабыт келсе, айқайлап қозу қайда? Бағанадан сіресіп отыр еді, Мұхтаржан кеп қалды ғой өзің қайға. Азамат дегенменен, ақша көрсе арқасы жазылмай ма? Бағанадан тыртысып мына жерден пұлдан гүл артық деген сөзің қайда? Есте ұстап осы жайды білсеңдерші, апалар кезекпенен кірсеңдерші. Айтысқа барсам да айналайын, арқамнан дәл осындай жүрсеңдерші. Апырай қағанағым қарық болды ау, күлсеңдер тек Мұхтарға күлсеңдерші. Бауырынан бауырынан бар ақшасын жұлып берген, барынап беріп тұрған бауырлардың миллионға татиды бір теңгесі. Айқай ақ. Бұл әншейін қошемет үміт қана, көңілге ап жүрмеңдер күдіктара. Сөзге қосып жатырмыз өздеріңді, жүрсіндеп қуанышпен күліп қана. Бір жігіттің арқасы соның бәрі, елдің мойнын отырған бұрыптара. Мұрат деген жігітті барлық ақын жырлады ғой осында қылыптара. Бір жылда бір мешітті бітеме деп, көңіліңде жүреді күдік қана. Айналайын Мұратжан жігіт екен, бітірді осы жұрттан шығып қана. Бір жылда бір мешітті бітіреді, жүз жылда бір дуатын жігіт қана. Айқай ақ. Жүз жерден сен ақшаға жаман қара, құрметті көрсетпейміз саған ғана. Ал мұқа осы менен қозғалайық, ақшаны бөлсемін алаңдама. Айқай ақ. Қоңыратпын деп шықты ағамдара, ақшасын беріп жатырмаған ғана. Бір нағашым тама дейді бірақ тағы, сондықтан да сенде беке алаңдама. Өмірде осылайша өрге басат нағашысын сыйлайтын адам ғана.
пейілдің біз салмаймыз тарлығына, бойсындық жаратқанның жарлығына. Халықтан ақша сұрап шыққан жоқпыз, қалғанменен даусымыз қарлығы бе. Хан ордасы дейтұғын мекен ғой бұл, көңілдің айналдырған хандығына. Ақынын жалғыз ұлдан артық беріп, қолдарын салып жатыр сандығына. Шайырлардың көтерген мәртебесін, Алланың нұры жаусын барлығына. Айқай ақыл! Бәрекелді!